когерентті сәуле шоғыры пайда болатын ортада газ болса ондай лазер газдық лазер деп аталады сонымен қатар қатты денелі лазерлер деген де бар оларда когерентті сәуле шоғыры қалыптасатын орта рубин кристаллы және гранит немесе әйнек болып келеді келесі бір топ жартылай өткізгішті лазерлер деп аталады олар өлшемінің тиімділігіне байланысты лазерлер арасында танымал болып келеді кейбір лазерлер үзіліссіз жұмыс жасайды ал кейбіреулері үзілісті жұмыс жасайды яғни өте қысқа жарық жарқырауын шығарады кейбір лазерлерде максималды импульс таралуы өте аз болып келеді лазерлерді бір бірінен ажырататын бір бөлігі олардың толқын ұзындығы болып табылады қазіргі кезде тек қана кіші ұзындықтағы толқынды ғана емес сонымен қатар үлкен ұзындықтағы лазерлерді құрастыруға болады қазіргі кезде толқын ұзындығы микрометрден макрометрге жететін лазерді табуға болады мысалы гелинеон лазерлері алты бүтін нанометр толқын ұзындықтағы қызыл жарық шығар алады ал аргон лазерлері жасыл жарық шығарады лазерді ерекшелейтін тағы бір бөлігі олардың шығару қуаты қазіргі кезде ең танымал лазерлердің қуаты милливаттан аз болып келеді ал ең қуатты лазер импульсті лазер болып табылады оның қуаты мегаваттан артық болып келеді